Қытайдың орталық халық радиосындағы қазақ тіліндегі хабар таратыла бастағанына биыл 40 жылдан асты. Алғаш рет аспан асты еліндегі қандастарымыз ана тіліндегі хабарды 1971 жылдың мамырында естіген еді. Сол уақыттан бері бұл радио алыс жақын шетелдегі көптеген тыңдармандардың көңілінен шығып келеді. Қытайдағы меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен баяндайды. Қытайдағы орталық халық радиостанциясы 5 ұлттың тілінде сөйлейді. Соның бірі қазақша. Әуе толқында орталық халық радиосы. Дәл осы сөзді осыдан 43 жыл бұрын Нұрғайша Шәмелқызы мен Қабыкеш Салихұлы Қытайда айтқан болатын. Алғашында жарты сағат хабар таратқан қазақ радиосы енді әуе толқынына 18 сағат бойы тарамақшы. Секірмелі даму жарыққа шығып отыр. Бұл секірмелі даму дейтініміз жаңа 3 сағаттан 18 сағатқа ұзарып арнаулы эфир болмақшы. Бұған дейін қазақ бөлімінде 20 адам болса, бүгінде 34 адам жұмыс істейді. Редакцияға негізінен тіл факультетін бітірген жас мамандарды алған. Олар Бейжіңде бір шама тәжірибеден өткен соң Үрімшідегі бөлімшеге жіберіледі. Жастар әуе толқынының қызықты хабарларымен толтырады деген үмітте. Істеп отырған адамдарымыз ішінде ана жас балалардың көбі келгеніне 2 ай болды, әзір тәрбиелену үстінде. Район қауіпсіздігі мен орнықтылығын қорғауға табанды болуымыз керек. Бұл қазақ радиосында негізінен ресми жаңалықтарды оқитын Рәділ Жанатұлы. Мұнда жұмыс істегелі 15 жылға жуықтаған жүргізуші заң және замана бағдарламасына да жауапты. Уақыттың зарауына байланысты ол тікелей эфирге 1 сағат шығуға іштей дайындалып жүр. Заң туралы жай сауаттар беруден әзір көлемі кеңейіп, мазмұны толығып, мына ел іші сыртындағы үлкен делулардан, мына еліміздің заңдары жыл сайын мына құрылтай ашылған кезде өзгеріс енгізіліп тұрады. Жаңадан өзгеріс енгізілген заңдарды одан кейін мына ұлтымыз арасындағы танымалы заңгерлермен сұхбат. Радио толқыны алыс жақын шет елдердің бәрін қамтиды. Қазір 34 мемлекетте тыңдауға болады. Қытайдан Нұрбек Бекен, Жан Сүй, Бейжің.